bir kulağı jok bolıp dünyasını aşkan sabiler mügedek bolıp tanılmaydı eken bizdin elde. Kazakstan'da jardemakı alu üşin mügedek bolıp tanılu üşin iki kulağında bolmau kerek eken. Маған күніне жүздеген өтініштер келіп түседі. Жұмысқа тұрғызыңызшы деп. Мен өзім жұмыс берушіге звондап кетем. Ана кісілерді жұмысқа тұрғызу үшін өтініп сұраймын. Осы мүгедек адамды жұмысқа алыңызшы деп. Бір кәріз тазарту станциясынан құтыла алмай жүргенде 2016 жылы қабылданған шешім бойынша тағы екінші кәріз тазарту станциясы салынатынын естіген жұрт наразы. Мен депутаттық сауалым Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Тамара Босынбекқызына және Қазақстан халқына қоғамдық қорының төрағасы Болат Бидахметұлына. Бүгінгі депутаттық сауалым 3000 баланың көз жасы, 6000 ата-ананың аялы алақаны мен қалқалы бөшіріп алмауға ұмтылған үмітінің соңғы сәулесі деп біліңіз. Қазақ бала күйгіште дейді. Қазақстандағы 3000 баланың көңіліндегі күйік микротия және атрезия патологиясы деп аталады. Қарапайым тілге салсақ, бұл бөбектердің өмірге құлақсыз келуі. Қазір осында 3000-нан астам баланың болашағына балта шабылмас екен деген мыңдаған атана шырылдап жүр. Шарасыз үнді қолында қаржысы, білегінде билігі бар үкімет естіді ме? Естісе неге өмірге естімей келген балалардың ертеңіне енжар қарайды? Құлақсыз туылып, қоғамнан қағажу көріп, тәрбиесіз, тәртіпсіз қатарластарының мазағына тап болып, төрт қабырғаға өз еркімен қамалған микротия және атрезия диагнозы қойылған балаларды билік өзекке тепті деп ашынады ата-аналары. Себебі аталған дертке шалдығып бір құлағы жоқ болып дүниесін ашқан сәбилер мүгедек болып танылмайды екен біздің елде. Қазақстанда жәрдемақы алу үшін мүгедек болып танылу үшін екі құлағында болмау керек екен. Қазақ баланың ұяты әкеге, қыздың ұяты шешеге дейді. Ал құлақсыз туылған бөбектердің жанайқайын естімейтін құлағы бар биліктің ұяты кімге? Микротия және атрезия патологиясының емі бар екен. Құлақтың ішіне ота жасап, есту каналдарын ашып, сыртына табиғи құлаққа ұқсас қалып орнатып береді. Ол Америка Құрама Штаттарында. Бір құлаққа жасалатын операцияның құны былтыр 99 мың доллар болған, биыл 105200 доллар. Бір ай уақытта алатын реабилитация, барып келу жолы, жатын орын, тамақ дегендерің аталған ақшаның сыртындағы шығын. Естімейтін баламның үнін естіртейін деп ата-аналар тиісті министрлікке жүгінген ғой. Сонда мынадай ресми жауап алыпты. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры деректер бойынша микротия және атрезия патологиясы бар балалар бюджет қаражасы есебінен шетелге емделуге жіберілетін балалар санатына жатпайды. Және медициналық көмек сапасының мониторингі департаментінің мұқтаж пациенттер тізіміне енгізілмейді. Жас бала құстың көлеңкесінен тоңады дейтін қазақпыз. Әлгіндей жауаптарды алғанда құлақсыз туған баланың жаны қалай жаурайды десеңізші. Шырылдаған ата-аналар ақырында Қазақстан халқына қорына барыпты. Бірақ қорда оларды қор қылып қайтарған. Қазақстан халқына қорына барған ата-аналарға олар бізде бұл мақсатқа ақша қарастырылмаған деген суыт жауап берген. Қазақстанда аталған дертті емдейтін маман жоқ. Әйтпесе естімейтін баласының жанайқайын билікке естірте алмай жүрген ата-ана Америкасып қайтсын. Бұл тек ресми тіркелген 3000-нан астам баланың әке анасының жанайқайы. Науқас ретінде тіркелмегендері тіптен көп делінеді. Ұсыныстар. Біріншіден, микротия және атрезия патологиясына шалдығып, бір құлақсыз туылған балаларға да мүгедектіктің берілуін қамтамасыз етуді сұраймын. Екінші, Қазақстан халқы қоры арқылы аталған дертті емдеу үшін балалардың Америка Құрама Штаттарына баруын қамтамасыз етулеріңіз қажет. Тиісті қаржыны бөлу керек. Шешімді жедел қабылдау шарт. Себебі бұл дерт балалардың екінші сау құлағының есту қабілетін нашарлатып жатыр. Үшінші, қазақстандық білікті дәрігерлерді микротия және атрезия патологиясын емдеудің тәсілдерін меңгеру үшін Америка Құрама Штаттарына оқуға жедел жіберу керек. Дәрігерлердің өзі де қазір ықылас білдіріп отыр. Құлақсыз туылған, естімейтін балапандардың жанайқайын құлағы бар билік өкілдердің естейтін кезі келді емес пе? Аталған мәселелерді ескеріп, ұсыныстарды назарға алып, заңнамамен белгіленген мерзімде жазбаша жауап күтемін. Аманат партиясының фракция мүшесі депутат Нартай Сәрсенғалиев. Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Асханұлына.
Астана еліміздің бас қаласы болғанына 25 жылдан асты. Бұл ширек ғасырда елордамыз күннен күнге көркейіп жатқанын жарыс айтып келеміз. Бірақ Астана тек сол жағалау мен Бәйтерек маңайынан тұрмайтынын естен шығармағанымыз секілді, шығарған секілдіміз. Қала маңындағы шағын аудандардың мәселесі шаш етектен. Соның бірі үркердегі халықтың үрке қарап отырған кәріз тазарту станциясының салынуы. Үрке қарайтындай жөні бар. Осы уақытқа дейін Астана су арнасына қарасты қалалық кәріз тазарту станциясының зардабын сол үркерліктер тартып келеді. Жаз болса үйге қамалып, таза ауадан тарылған елдің алды бүгінде ауыра бастаған. Тұрғылықты халық арасында астма, онкологиялық аурулар өрши түскен. Бір кәріз тазарту станциясынан құтыла алмай жүргенде 2016 жылы қабылданған шешім бойынша тағы екінші кәріз тазарту станциясы салынатынын естіген жұрт наразы. Халық санының өсуіне байланысты жалғыз кәріз тазарту станциясының қауқары жетпейтіні түсінікті. Ел оның салынуына емес, тұрғын үй алқаптары маңына жақын орналасуына қарсы. Құжаттамаға сүйенсек, нысан қорғалжын трассасының бойында карамель тұрғын үй кешеніне қарама-қарсы жерге салынады. Тұрғындардан небәрі ұзақтығы 2791 метрді және немесе 3 километр қашықтықты ғана құрайды. Оны менің қолымдағы картадан да көруге болады. Одан қала берді екінші кәріз тазарту станциясы қала халқы демалатын жасыл желектен 5 қадамдық жерде халқымыздың тарихи мәдени мұрасы болып саналатын Бозоқ қаласының аспан асты музейіне жақын орналаспақ. Елорда халқының мәдени тынығына да кедергісін келтіретіні сөзсіз. Мұндай маңызды нысандар қала маңынан тыс аумаққа кемі 50 шақырым алшақта салынса дейді. Бұл нысандарды салуда жергілікті халықтың пікірі мен рұқсаттары негізге алынбаған. Белсенді тұрғындар мен қоғамдық тыңдау ұйымдастырылмаған. Бүгінде петиция жариялап, басым көпшілігі өзінің қарсы екендігін көрсетіп отыр. Бұқаралық ақпарат құралдарына да ақпараттар жариялап, тұрғындар талап тілектерін бірнеше рет жеткізген. Одан да еш нәтиже болмаған. Экологиялық кодексте стационарлық көздің және стационарлық көздер жиынтығының жол беретін шығындыларының нормативтерін сақтау мониторингі мемлекеттік реттеуге жататын өлшемдердің бекітілген тізбесіне сәйкес өлшеу арқылы жүзеге асырылады делінген. Бірақ та үркер аймағында мониторинг жүргізілмеген. Қысқаша айтқанда, үркер аймағындағы белсенді тұрғындар үнемі маған хат жазады, кездесуде кәдімгідей біз сасып жатырмыз, қалада біздің аймақта тыныс алу мүмкін еместігін жиі жеткізеді. Жоғарыда аталған халықтың талап тілегін ескере отырып, төмендегі ұсыныстарды жолдайым. Астана су арнасы жұмыс істейтін объектіге қоғамның қатысуымен апта ішінде тәуліктің әртүрлі уақытында түнде де ауа сынамасын алу үшін экологиялық және санитарлық эпидемиологиялық мониторинг жүргізу қажет. Нәтижелерді бұқаралық ақпарат құралдарында да жариялау және қажетті шараларды қабылдау керек. Екіншіден, кәріз тазалау станциясы аймағында тұратын астаналықтардың қауіпсіз және жайлы өмір сүруін қамтамасыз ету, атмосфераға зиянды заттардың шығарындылары мен төгінділерінің электрондық дисплейі бар шығындылар көзінде автоматтандырылған бақылау жүйелерін орнату, алдағы уақытта барлық кәріз тазалау станциясы сүзгілерін жаңа сүзгілерге ауыстыру. Үшіншіден, Астана қаласынан 50 шақырымға дейін кәріз тазалау станциясы құрылысын салуға шектеу қойылсын. 2023-2024 жылдары Үркер, Комсомольский жағалау шағын аудандарын Тұран даңғылы бойында Қорғалжын тас жолы Айтматов көшесі және де Қараөткел бойында орналасқан тұрғын үй кешендерін қалың көгалдандыру жұмыстарын қолға алу. Жоғарыда аталған мәселеге баса назар аударуды сұраймын. Құрметпен депутат Мұқаев. Депутаттық сауалымыз премьер-министр Смайловқа. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің әр жолдауында мүгедектігі бар жандарды қорғау, оларға деген көмекті ұлғайту керектігін әрдайым айтуда және нақты тапсыруда. Бұл үкіметке ғана емес, әр мекеме басшысына да қатысты деп есептейміз. 2015 жылдан бері мүгедектігі бар тұлғаларды жұмыспен қамту туралы заң жобасы қабылданған еді. Нақты тапсырыстар берілген еді. 2016 жылы квот әр мекемеге квота енгізілу туралы нақтыланған болатын. Квота мөлшері 2%-дан 4%-ға деп көзделген. Әлемдік көрсеткіш 6%. 2023 жылы әлеуметтік кодекс күшіне енді. Ағымды жылдың 7 маусымында Еңбек және әлеуметтік қорғау министрінің ережесі шыққан болатын. Бірақ сол ереже, сол заң сол күйінде қалды.
Biz жазда елді аралап жүрген кезде осы мүгедектігі бар тұлғаларды жұмыспен қамту туралы ереже заң туралы облыс әкімдерінен, аудан әкімдерінен, ауыл әкімдерінен, мекеме басшыларынан сұрағанда ол кісілер бейхабар екен. Бірде бір үйім мүгедектігі бар адамдарды жұмысқа қабылдағысы келмейді. Мүгедекті мүсіркейді. Ал енді көп мекемелерде мүгедек жұмыс істеп жүргенін білмейді де. Неге? Себебі мүгедек адам өзінің мүгедек екенін айтқысы келмейді. Жұмыстан айырылып қаламыз деп қорқады. Өкінішке орай күннен күнге мүгедектігі бар жандардың саны артып келеді. Сондықтан олар ертеңгі күнге сенімді болу үшін біз оларға көмектесіп жұмыс орнын ұйымдастыра білуіміз керек. Президенттің тапсырмасы міндетті түрде орындалуы тиіс, және оны үкімет қадағалауы керек. Біз президенттен өнеге алуымыз керек. Конституцияға енгеннің арқасында осы парламент қабырғасында 6 депутат мүгедектігі бар тұлға отырмыз. Күнделікті әр жұмыс тобында мүгедектігі бар тұлғалардың құқығын қорғау туралы заң жобаларына өзіміздің нормаларымызды енгізуге тырысып жатырмыз. Әр министрлік, әр әкімшілік бір-біріне сілтемей ең алдымен өзімнен бастауы керек. Президенттің тапсырмасы міндетті түрде орындалуы керек. Мысалы, Германияда, Ұлыбританияда, Австралияда жұмыс беруші мүгедектің артынан өзі жүреді. Ал бізде Қазақстанда керісінше. Оған мысал, маған күніне жүздеген өтініштер келіп түседі. Жұмысқа тұрғызыңызшы деп. Мен өзім жұмыс берушіге звондап кетем. Ана кісілерді жұмысқа тұрғызу үшін өтініп сұраймын. Осы мүгедек адамды жұмысқа алыңызшы деп. Біз тек қана анау жәрдемақыны ұлғайта бермей, біз мүгедектігі бар тұлғаларға жұмыс істеуге жәрдемдесуіміз керек. Сонда мүгедектігі бар тұлғалар өздерінің үйін өздері алуға, көліктерін өздері алуға, Қазақстанға еңбегін сіңіруге құқылы болады. Өздерінің құқығын өздері қорғай білетіндей жағдайға жетеді деп ойлаймын. Өз еңбектеріменен Қазақстан Республикасының тең құқылы азаматтары болуға құқылы. Біз бағанадан бері 2-4% айтып жатырық. Менің өтінішім ең құрғанда әр мекемеде 1% мүгедектігі бар тұлғаға квотаға еніп, сол адам сол жерде жұмысқа тұрып, жұмыс істесе екен деген өтінішім бар. Осыған орай сіздердің ұсынылып отырған ұсынысым. Бірінші, мүгедектігі бар жандар үшін жұмыс орындары міндетті түрде ұйымдастырылсын және қатаң түрде қадағалансын. Орындамаған ұйымдарға үлкен мөлшерде айыппұл салынып, сол айыппұлдың түскен қаражатқа мүгедектігі бар тұлғаларға жұмыс орны ұйымдастырылсын. Оқу-ағарту министрлігіне, ғылым және жоғарғы білім министрлігіне мүгедектігі бар жандар үшін жоғарғы орындарда, колледждерде сапалы мамандар даярлансын, қайта даярлану оқу орындары ұйымдастырылсын. Оқу орындарын тамамдаған мүгедектігі бар жандар мемлекеттік, квазимемлекеттік ұйымдарда 100% жұмысқа орналастырылсын және қадағалансын. Назарларыңызға рахмет. Ауыл партиясы фракциясы. Депутаттық сауал Қазақстан Республикасының премьер-министріне. Құрметті Әлихан Асханұлы, өзіңізге мәлім, алдағы 2024 жылы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны Астана қаласында өтеді. Бұл әлемдік этномәдени және этноспортты, ұлттық ойындарды жаңғыртуға арналған аса маңызды аламан. Ең алғаш Қырғыз елінде өткен додада 19 елден 580 спортшы бақ сынаған. Ал өткен жылы Түркияның Изник қаласында өткен көшпенділер ойынына Латын Америкалық елдерден бастап Жапонияға дейін аралықта 102 елден 3500 спортшы қатысты. Демек көшпенділер ойынына дүниенің назары ауды деген сөз. Қазақстанның өтінімі сол 5-ші дүниежүзілік аламанда бүкіл әлемдік этноспорт конфедерация жиынында қолдау тапқан. Қолдау тапты деп айтуға ғана оңай. Әр ел өзіне қарай тартты. Көзге көрінбейтін күрестерді, таласқан тараптарды көзбен көріп, жүрекпен сезінген біз. Сонда дүниежүзілік көшпенділер ойынының Қазақстанда өтуіне мемлекет басшысының саяси беделі тікелей көпір болған. Басына кіреуке, денесіне торғауыт, қолына күрзі, аяғына саптама киіп, атқа алғаш ауыздық салып, тұлпарының тағасы батыс пен шығыстың айылын жиғызған ұлы дала қаһармандарының мұрагері екеніміз тарихи шындық. Ошағымыз толы өркениет. Ендеше осынау әлемдік көшпенділер ойынын абыройлы өткізу елдігімізге сын. Енді бұл аламан біздің елде өтеді. Бұл елдің абыройы, елдің жеңісі. Осы ретте президент еліміздің өтетін ауқымды шараны
сапалы әрі жоғары деңгейде ұйымдастыру жөнінде нақты тапсырмалар берген және 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары ұлттық спорт шараларымен шектелмеуі керек. Аталған халықаралық спорт сайысы қолөнер, туризм, қызмет көрсету саласы сияқты шағын және орта бизнес өкілдері үшін де тиімді ұйымдастырылып кәсіптерін ілгерілетуге жағдай жасалу қажет деп айрықша атаған. Содан бері жыл өтті. Ал ұйымдастыру жұмыстарының лебі сезілмейді. Мәлімет бойынша үкіметтік деңгейде комиссия құрылған. Басты сайыстар өтетін нысан ретінде Астана қаласындағы Астана Арена, Қазанат ипподромы, жекпе-жек және Алау мұз сарайы бекітілген. Дегенмен мәселе қайда жатыр? Бюджеттен 8 миллиард теңге қарастырылған, бірақ бұл инфрақұрылымдарға емес, ұйымдастыру жұмыстарына, яғни жоғарыда аталған нысандарды жөндеуге, әлемдік стандарттарға сәйкестендіруге қаражат қарастырылмаған. Дүниежүзілік доданың өтетін мерзімі 2024 жылдың 40-ы. Тура 11 ай қалды. Қылышын сүйретіп қыста келеді. Ақтүтек боран саршына аязбен алысып тағы 6 ай өтеді. Негізгі шаралар өтетін Қазанат ипподромында 10 мың адамға қызмет ететін нысан құрылысы жүріп жатуы керек еді. Өзге де спорттық нысандардың күрделі жөндеу жұмыстары, реконструкция, басқа да жұмыстар тоқтап тұр. Және атшабарға жапсарлас етін ауыл жоспарланған. Күні кеше аяқтай барып көрдік, өлі тыныштық. Қазірдің өзінде көшпенділер ойынына қатысуға 20 спорт түрі бойынша 73 ел өтініш берген. Демек 100-ден аса елден 3000-нан аса спортшылар қатысады деп жоспарлануда. Бұған ағылып, төгіліп, шашылып, сөгіліп келетін туристерді қосыңыз. Спорттық жарыстарды тарататын трансляция тақырыбы әлі жабық күйінде тұр. Өткен жылғы дүниежүзілік көшпенділер ойынын әлемнің 70-ке жуық мемлекеті тамашалаған. Қысқасы, шаруа шаш етектен. Ұлттық спортты дамытуда Аманат партиясы бірнеше бағытта жүйелі жұмыстар істеуде. Ұлы дала жорығы соның айқын дәлелі. Жауапты мемлекеттік орган тиісті процедураларды өз деңгейде ұйымдастыра алмауда. Салғырттық салдарынан қалалық әкімдікке инфрақұрылымды реттеуге бір тиын да қаржы бөлінбеген. Құрметті әріптестер, жалпы спорт пен туризм саласында түйінді мәселе көп. Мемлекет басшысы салаға қатысты проблемаларды шешу үшін туризм және спорт министрлігін құрды. Енді сол жаңа ведомствоның сыналатын шағы. Көшпенділер ойын өткізу тек Астана қаласының ғана емес, бүкіл елдің жауапкершілігі. Сондықтан ұйымдастыру жұмыстарына өңірлерді жұмылдыруға күшті алу керек. Осы орайда үкімет комиссиясы ұйымдастыру жұмыстарын жеделдетуі және Астана қаласы әкімдігімен бірлесе отырып спорттық нысандардың құрылысы мен реконструкциясына қатысты қаржы бөлуді жылдамдату қажет. Еліміздегі ең ірі мегажобаға айналған Аманат партиясының ұлы дала жорығын дүниежүзілік көшпенділер ойынының регламентіне енгізу керек. Сауалға заңнама сәйкес жауап беруін күтеміз. Егер сырғытпа кезекті отписка болатын болса, жауап беру үшін пленарлық отырысқа ауызша жауап беруге арнайы шақырсамыз. Рахмет.